Ана, сен мамамның көріп отырсың ба, ана юбилей қалай өтті, 80 жылдығы? Бүгін де той кісісін, қандай известный адамдардың. Соны мынандай орамал, тун болмайды, жол болмайды дейді. Және мынаны сен осы үйден қазір Ол ана- бока сайз дейді ғой. Сен ана бәрін түсіріп алдың, сол саған көмек болсын ана жұмыста, реклама ретінде. Әмин, әмин, рахмет. Бар ғой, мына саған дәл болып тұр да, осындай свободный киген. Мына ана чепчигін киші, шешші. Мына лазер, лазерный деген қазір мода ғой. Бүйтіп бір жерге әдемілеп барасың. Маған мынандай рахмет, Алла разы болсын. Совсем как девочка стала. Честно, она себя это, ей свободно идет очень. Ана астына ақ кию керек, мынандай былай. Жақсы. Мә, апам мен жездем мені енді күшті сыйлап жатыр. Рахмет, Алла разы болсын. Тойдан қайтсын. Мынау 80-ге келген мынау апамыздың кеше үлкен тойынан мынау тәбәріктеп беріп жатыр. Барлығымызға осындай жасты берсін. Рахмет, Алла разы болсын, өте қуаныштымын, рахмет.